сабағымызды бастайық. Ең бірінші сабағымызды бастамас үшін бір-бірімізге жақсы көңіл-күй сыйлап, жақсы тілектер айтайық. Яғни көршіме тілек деген тренинг бойынша бір-бірімізге жақсы тілектер айтайық. Ал бір-бірімізге айтайық. Мен бүгін Алдарға сәттілік тілеймін. Ал Айзат, мен саған бүгінгі сабақта жақсы ой айтуына және де жақсы білім алуына тілектеспін. Бағлан, мен саған бүгінгі сабақта жақсы көңіл-күй тілеймін. Мен бүгін сабақта тілеймін, барлық сұраққа жауап бергенімді. Армаханов, бүгінгі сабаққа саған сәттілік тілеймін. Арнұр, мен саған бүгінгі сабаққа жақсы көңіл-күй тілеймін. Шерхан, бүгінгі сабаққа саған сәттілік тілеймін. Тамаша. Мен саған жақсы көңіл-күй тілеймін. Қыздар ал, қыздар айтайық. Сезім, мен саған бүгін сабаққа белсене атсалысуыңа тілектеспін. Тамаша. Бағлан, мен саған жақсы көңіл-күй тілеймін және сабақтардың сұрақтардың бәріне дұрыс жауап беріп, жақсы жетістіктерге жетуге. Арай, мен саған бүгінгі сабақта жақсы атсалысып, көмектесуге тілектеспін. Жана, мен саған бүгін сабаққа белсене қатысуына сәттілік тілеймін. Жарайды, тамаша. Ендеше көңіл-күйіңіз қалай? Жақсы ғой, иә? Көңіл-күйіңіз жақсы болса, ендеше топқа бөлініп алайық. Қазір мен сендерді қазір несі бойынша, қосымшасы бойынша топқа бөліп, 3 топқа тізімдерді тұр. Қазір осы 3 топқа бөлем, бірінші, екінші, үшінші топқа. Ал бастаймыз. Бірінші топта Шерхан, Жанар, Балмай, Алинұр. Ал орныңызды ауыста берейік. Екінші топта Алдияр, Арайлым, Арнұр, Сезім. Қалғанымыз үшінші топтамыз. Рухамет, Айзат, Бағлан, Айбыр. Аха. Бөлініп қоя. Тамаша. Ендеше топқа бөлініп болсақ, алдарында сендерде смарт сағат арқылы көрсетілген бағалау бар. Сонымен міндетті түрде бір-бірімізді өзімізді бағалап отырамыз. Және дискриптор қойылған алдарында, иә, сол дискриптор бойынша міндетті түрде соған қарап жұмыс жасап отырамыз. Ендеше алдыңғы тақырыбымызды еске түсіру үшін проктастик ойын арқылы бүгінгі сабағымызды бастаймыз. Үй тапсырмасын сұрайын, сұрақ жауап арқылы, проктастик арқылы бірінші бізде шығады Алинұр. Ауа масылар типтері экваторлық, тропиктік, қоныржай және арктикалық. Келесі оқушы, ал жауап береміз ба? Жауап береміз. Шығып жауап берейік, тақтаға шығып. Өздері басады. Барлық жылына екі рет өзгеретін жердер мұз суында деп аталады. Тамаша. Келесі, Шерхан. Изобары дегенімізде қысымы бірден нүктелерді қосатын нүкте. Сызықтар, иә? Тамаша, жарайды. Келесі, Балмай. Бәріміз жауап береміз. Антициклон дегеніміз не? Антициклон дегеніміз жоғарғы қысым аймақтарын қосады. Жоғарғы қысым аймақтары. Ал циклон дегеніміз төменгі қысым аймақтары. Тамаша, кеттік арай. Экватор ауа массасының ерекшелігі өрлеген ауа ағыны басым болады. Жыл бойы температура жоғары болады. Жыл бойы температура жоғары. Кеттік, келесі, Сезім. Қатарынан шыға берейік, иә? Жылы өзгерген температурасы жауын-шашын өзгеріп жататын ауа массасы қоңыржай деп аталады. Тамаша. Келесі, Алдияр.
Кандай туракты жерлерди билесиздер? Батыш Шилде мен Пасакта. Тамаша. Келесі Арнур. Решетниктер болды. Енірі жылы және суық ағыстар. Енірі жылы ол Бостен, ал суық болса Батыс Шилде. Тамаша. Отыра. Өздеріңіз. Келесі кеттік. Айсат оқи бер сұрақты. Кім Арнур басып кетті. Оқи бер сұрақты. Құрылтайшы 60 градус ендіктер аралығында басылғандар Батыс Шилде. Батыс Шилде. Тамаша. Кеттік. Нұрмұхамед. Қазір айтамыз. Климат түзуші факторлар күн радиациясы және циркуляция, атмосфера циркуляциясы. Тағы да қосып айтамыз ба? Климат түзуші факторларға Балма айта ой. Жер бедерінің сипаты, жер бедерінің төсеніші, мұхиттармен түзіледі. Тамаша. Келесі кеттік. Айбын. Жоғары қысым орталықтарын қалыптастыратын аймақтар. Аймақтарда антициклондарда Азор мен Гавайи аралдары. Азор мен Гавайи. Тамаша. Келесі Бағлан. Tengah орталықтарда бар. Tengah қысымды орталықтар Исландия мен Алеут. Тамаша. Тамаша есімізге түсті ғой, иә? Жарайсыздар. Ендеше бұл біздің алдыңғы тақырып бойынша есіміз түстік. Әрі қарай сабағымызды жалғастырамыз. Енді бүгінгі сабағымызды бастамас бұрын ең бірінші мына видеоның мұқият қарай. Балалар жаңа сабағымыз бойынша бірінші бейнебаянды тамашалайды. Климат – бұл белгілі бір аумаққа тән ауа райының көп жылдық режимі. Климат грек тілінде көлбеу. Климат грек тілінде көлбеу, жер бетінің күн сәулесіне қатысты деген мағынаны білдіреді. Климаттың бірнеше негізгі көрсеткіштері бар. Сызбада берілген факторлар климаттың ендік зоналылығын күрделендіріп, жергілікті климат тұрпаттарын қалыптастыруға мүмкіндік береді. Жердің климаттық белдеуі – бұл ғаламшардың ендіктер бойынша таралатын климаты біртекті облыстары. Олардың шекарасын жыл бойы бір ауа массасын басым болуы айқындайды. Жер шарында бір-бірінен бірнеше белгілері арқылы ажыратылатын 13 климат белдеуі бар. Олардың жетеуі негізгі, 6-ы өтпелі. Әр белдеудің шекарасы қысқы және жазғы атмосфералық шептердің орнымен анықталады. Негізгі климат белдеулеріне экваторлық, 2 тропиктік, 2 қоңыржай, 2 полярлық жатады. Олар басым ауа массалары қалыптасатын ендіктерге сәйкес аталады. Солтүстік жартышар жазда оңтүстік жартышарға қарағанда жылуды мол, қыста аз алатындықтан қысым белдеулері жазда солтүстікке, қыста оңтүстікке ығысады. Нәтижесінде негізгі климат белдеулерінің аралығында ауа массаларының маусымдық ауысуы байқалатын 2 субэкваторлық, 2 субтропиктік, 2 субполярлық өтпелі климат белдеулері қалыптасады. Қоңыржай белдеу солтүстік және оңтүстік жартышарлардың 40 градус 60 градус ендіктерінің аралығында поляр шеңберіне дейін созылып жатыр. Жыл бойы қоңыржай ауа массалары басым, бірақ арктикалық және тропиктік ауа массалары да енеді. Солтүстік жартышардағы циклон әрекеттері материктердің батысында, батыс желдерінің шығысында муссонның әсерінен жүретіндіктен қоңыржай теңіздік және муссондық орталығында қоңыржай құрлықтық ауа массалары қалыптасады. Бетінің күн сәулесіне қатысты деген мағынаны білдіреді. Климаттың бірнеше негізгі көрсеткіштері бар. Сызбада берілген факторлар климаттың ендік зоналылығын күрделендіріп, жергілікті климат тұрпаттарын қалыптастыруға мүмкіндік береді. Жердің климаттық белдеуі – бұл ғаламшардың ендіктер бойынша таралатын климаты біртекті облыстары. Олардың шекарасын жыл бойы бір ауа массасын басым болуы айқындайды. Жер шарында
белгілері арқылы ажыратылатын 13 климат белдеуі бар. Олардың жетеуі негізгі, 6-ы өтпелі. Әр белдеудің шекарасы қысқы және жазғы атмосфералық шектердің орнымен анықталады. Негізгі климат белдеулеріне экваторлық, 2 тропик, 2 қоңыржай, 2 полярлық жатады. Олар басым ауа массалары қалыптасатын ендіктерге сәйкес аталады. Солтүстік жартышар жазда оңтүстік жартышарға қарағанда жылуды мол, қыста аз алатындықтан қысым белдеулері жазда солтүстікке, қыста оңтүстікке ығысады. Нәтижесінде негізгі климат белдеулерінің аралығында ауа массаларының маусымдық ауысуы байқалатын 2 субэкваторлық, 2 субтропиктік, 2 субполярлық өтпелі климат белдеулері қалыптасады. Қоңыржай белдеу солтүстік және оңтүстік жартышарлардың 40 градус 60 градус ендіктерінің аралығында поляр шеңберіне дейін созылып жатыр. Жыл бойы қоңыржай ауа массалары басым, бірақ арктикалық және тропиктік ауа массалары да енеді. Солтүстік жартышардағы циклон әрекеттері материктердің батысында батыс желдерінің, шығысында муссонның әсеріне жүретіндіктен қоңыржай теңіздік және муссондық орталығында қоңыржай құрлықтық ауа массалары қалыптасады. Дәптерімізге жазайық. Сабақтың тақырыбы климаттық белдеулер. Сабағымыздың мақсаты климаттық белдеулерді талдау. Ал бүгінгі тақырыпты жазғалайық. Тақырып жазып болдық па? Ендеше тақырыпты жазып болса, бағана видеода тыңдағандай, бізде жер шарында қанша климаттық белдеу бар екен? 13 климаттық белдеулер бар екен. Ол бізде нешеге бөлінеді? Жетеуі негізгі, алтауы өтпелі. Тамаша. Ендеше бүгінгі жаңа сабағымыз бойынша қорытынды бойынша климаттық белдеулерімізді сипаттаймыз. Алдымызда қорытынды бойынша қазір бірнеше сұрақтар берілген. Біз сол сұрақтар бойынша бүгінгі жаңа сабағымызға қатысты климаттық белдеулерді сипаттаймыз. Дайынбыз ғой? Тамаша, дайын болсақ. Субтропиктік климаттық белдеу туралы кім айтады? Алдияр? Субтропиктік белдеу бұл жазда тропиктік, ал қыста қоңыржай белдеуімен ұқсас болып келеді. Және бұл жерорта теңізді болып табылады. Муссонды, сосын тағы континентті болып бөлінеді. Отыра ғой. Келесі. Арктикалық. Арктикалық. Бұнда қысы жазы суық болады, және де жауын-шашын мөлшері 100 мм, және де онда қысы жазы суық болады, және де онда альбедо қандай болады? альбедо жоғары болады. Тамаша. Келесі экваторлық, Аминұр жарайды жауыз. Экваторлық, субэкваторлық белдеулердің аралығында орналасқан, және де жыл бойы ыстық және ылғалды болады. Тамаша, жыл бойы болады. Келесі арай шыға ғой. Субэкваторлық белдеулер белдеулеріміз 5 және 20 градус аралығын алып жатыр. Оның қыс пен жаздың температура айырмашылығы 5 градусқа дейін жетеді. Субэкваторлық белдеудің
жазы экваторға, ал қысы тропик белдеуге ұқсас болып келеді. Өйткені жазда экваторлық белдеуде муссонда аса мол ылғал алып келсе, қыста, яғни муссондық құрғақ ауа массасы ұмтылады. Тамаша. Келесі 3 сұрағымыз қалды. Қоңыр жай белдеу. Кім айтамыз? Мұхаммед. Орнынан тұрып айта ғой, айта бер. Қоңыр жай белдеу ол субарктикалық және субтропиктік аймақ аралықтарында орналасқан, онда жазы ыстық, қысы суық өтеді. Бұл мезгілдері барлық байқаймыз, иә? Тамаша. Келесі екі климаттық белдеуіміз қалды. Субарктикалық. Айзат, айта ғой. Жалпы субарктикалық белдеу екі жартышардың поляр маңында орналасқан. Бұл жақта жыл бойы өте суық температурада болады. Бұл жақта жауын-шашын аз, яғни 200 мм-ден аз жауады. Көбінесе қатты күйінде, яғни мұздақтар жауып отырады. Тамаша. Енді соңғы сұрағымыз бізде тропиктік белдеу қалды, иә? Тропиктік белдеу қалды, ал кім айтады? Балмай, орнынан тұрып айта бер. Белдеулер жыл бойы ауа массаларының ықпалында болады, және олардың жаз айлары температура өте жоғары болады, ал қыс айларында салқынырақ болып келеді. Бұлттылықтың төмен болуына байланысты күн жылуы да мол түседі. Күн жылуы, жауын-шашын қалай түседі? Az түседі. Жауын-шашын аз түседі. Тамаша. Ендеше келесі тапсырмамызды орындаймыз. Яғни бұл жерде сәйкесін табу. Сәйкесі, енді сұраққа жауап бергендерді шынарайға сезім. Сәйкесін табу. Қолымызға ручка алайық. Сәйкестендіреміз. Оқыбай, қайсын сәйкестендірген келсін? Өтпелі белдеулер. Өтпелі белдеулер субэкваторлық, субарктикалық және субтропиктік белдеулер. Суб деген жалғанады. Тамаша. Келесі. Шерхан. Қайсын сәйкестендіріп жатыр, соны айтып отырайық, иә? Негізгі белдеулер. Экваторлық, тропиктік, қоңыр жай арктикалық. Тамаша. Келесі. Айзат Шауи. Қоңыр жай белдеуі бұл бізде жыл мезгілдері айқын байқалады. Тамаша. Келесі балалар тұға ғой. Қазір шығарамыз әлі. Сіздерше бәрі шығарып отырса. Қайсын сәйкестендіріп жатыр? Экваторлық белдеу бүгінгі климаттық Дана тұға ғой, Дана. Қайсын сәйкестендіріп? Субэкваторлық 5 және 20 ендік аралықтарында алып жатады. Айдың шыға ғой. 13 климаттық белдеуде жүктеген Алисов. Арай шығамыз. Арай шыға. Қайсы бар? Аритік климаттық деген бар ма? Дұрыс. Тропиктік белдеуде нелер орналасқан? Шөлдер орналасқан. Мұхаммед шыға ғой. Арктикалық ол солтүстік және оңтүстік поляр аймақтарында орналасқан. Тамаша. Енді соңғысы алдияр, саған жеңіл қалды ғой. Бағана айтып өткенде субтропиктік, муссондық және континент жерорта теңіздік болып табылады. Тамаша. Тамаша, есімізде қалды ғой, иә? Ендеше есімізде қалса, әрі қарай жалғастырамыз. Бізде
қазір шындық және жалған деген ойымыз бар. Соны ойнайық, сосын ары қарай. Шындық және жалған. Оны орныңызда отырып жауап бере берейік, иә? Арктикалық климаттық белдеу суық. Шындық. Шындық, иә? Келесі. Жауын-шашын көп түсетін климаттық белдеу тропиктік белдеу. Ал не себепті жалған? Ал балма айтамызшы. Себебі ол жақта жазда тропиктік температура жоғары болады. Жауын-шашын сол себепті аз түседі. Керісінше ол жаққа күн жылуы мол түседі. Мол түседі, жауын-шашын аз түседі. Жауын-шашын, яғни бұл жерде жауын-шашын көп түсетін қай климаттық белдеу? Экваторлық климаттық белдеу. Яғни бұл шындық емес. Келесі. Кім жауап береді? Ара айта ғой. Мәңгі суық нүктесі қоңыржай климаттық белдеуінде орналасқан. Ол шындық, иә? Шындық, иә? Евразия материгінде шындық. Евразия материгінде ең суық нүкте Оймякін осыда орналасқан. Бір сұрағымыз қалды. Бесі сұраққа жауап берейік. Арктикалық климаттық белдеу суық. Шындық. Аха. Температура үнемі қандай болады? Төмен болады. Тамаша. Тамаша, ендеше ары қарай. Алдарыңызда оқулық мәтінін пайдаланып, климаттық белдеулер түрлері және оның ерекшеліктерін сипаттап жазамыз. Ал бірінші топқа экваторлық, субэкваторлық климаттық белдеулер, екінші топқа субтропиктік, тропиктік климаттық белдеулер, екінші топқа субтропиктік, тропиктік климаттық белдеулер, үшінші топқа қалған субарктикалық, арктикалық және қоңыржай климаттық белдеулер. Түсінікті ойдасыз ма? Ал жазамыз, дәптермен жұмыс жасаймыз. Қалған климаттық белдеулер үшінші топқа арктикалық, субарктикалық, қоңыржай. Ендеше кестемен жұмыс жасасақ, оқиық бүгінгі тақырып. Яғни климаттық белдеулердің түрлері, ерекшеліктері бойынша кестемен жұмыс бірінші топ бастаймыз. Сендерге берілген климаттық белдеу экватор, субэкватор. Абаса кім оқиды? Оқи береді. Климаттық белдеулер экваторлық. Экваторлық климаттық белдеудің түрлері негізгі болып саналады және оның ерекшелігі жыл бойы температура жоғары болады, яғни плюс 27 градуста, жауын-шашын мөлшері жоғары гумидтік климатқа тән болады және төменгі қысым болып саналады. Тамаша. Тыңдаймыз бәріміз бүгін. Климаттық белдеулер субэкваторлық, түрлері өтпелі, ерекшелігі 5 және 20 градус аралықтарында, қыс пен жаздың температурасы 5 градусқа дейін жетеді. Келесі екінші топ. Климаттық белдеулер тропиктік, түрлері негізгі климаттық белдеуге жатады. Ерекшелігі жаздың қатты ыстық болуы, қыстың жылы болуы, ылғалдың жыл бойы аз түсуі. Климаттық белдеулер субтропиктік, түрлері өтпелі, ерекшеліктері жазы ыстық құрғақ,
қысы жылы ылғал болып келеді. Күн жылуын 20%-дай азалады. Континенттік, жер орта теңіздік, муссондық болып көрінеді. Тамаша қарай, үшінші топ. Климаттық белдеу қоңыр түрлері негізгі ерекшеліктері қысымы жоғары жыл мезгілі анық байқалады. Шұғыл континентті климат кетен. Ең төменгі температурасы -71 оямия. Климаттық белдеулер арктикалық түрлері негізгі ерекшеліктері қысы жазы суық, температура төмен, ылғал аз түседі, жауын-шашын мөлшері 100 мм, жыл бойы -91,2%. Пайыз емес, градусты көрсетеді, ең төменгі температура. Субарктикалық белдеу түрлері өтпелі, ерекшелігі жыл бойы температураның төмен болуы және ылғалдың аз түсуі. Ылғалдың аз түсуі. Тамаша, яғни бұл біздің кестемен жұмыс бойынша орындадық. Ендеше түсінікті ғой, иә? Ары қарай алдарыңызға карта беріледі. Карта бойынша енді бүгінгі біз қанша климаттық белдеумен таныстық, сонымен жалпы саны 13 климаттық белдеумен таныстық. Оның негізгі түрі қанша? Ендеше ол екі жарты шарды кесіп өтеді, иә? Кейбір климаттық белдеулер неше рет қайталанып келеді? 2 рет қайталанып келеді. Ендеше бүгінгі сабағымыз бойынша климаттық белдеулерді картадан көрсетеміз. Бірінші климаттық белдеу экваторлық. Кім көрсетеді картадан? Шефхан көрсетеді, ана қолына ручканы алса. Экваторлық белдеу. Қай жерде орналасқан? Қандай түспен белгіледі? Қатты қою. Қанық түспен белгілеген экватор. Дұрыс 0 градус. Келесі субэкваторлық белдеу. Кім көрсетеді картадан? Арнов көрсете ғой. Субэкваторлық дейміз осы жақтарда болады. Және оның жазы ылғалды және ыстық болып келеді. Және қай градустар алдында жүреді? 5 және қысы жылылау болып келеді. 5-20 градус ендік аралығында орналасқан. Тамаша, келесі тропиктік белдеу. Жанар көрсетті. Түстерінде атап кетсең де бар, қай түспен белгіленген? Бұл жер қай? Сары түспен Тропиктік белдеу болып табылады. Келесі субтропиктік белдеу. Алдияр, Субтропиктік белдеу ол қою жасыл түспен белгіленеді, және де бұл жердің жауын шашыны мен температурасы аз өзгереді. бұл жер қандай белдеу? Өтпелі ма? Негізгі климаттық белдеу ма? Бұл өтпелі белдеу болып табылады. Өтпелі климаттық белдеу болып табылады. Келесі қоңыржай. Что сезім? Бізде қоңыржай анық жасыл түспен белгіленген. Қоңыржай ол кезде бізде жыл мезгілдері анық белгіленеді және ылғалды болып келеді. Айқын байқалады. Не бойынша? Жыл мезгілі бойынша өзгеріп отырады. Келесі субарктикалық. Бұл бізде күлгін түспен белгіленген. Жоғарыдағы, яғни солтүстікте тұрғаны субарктикалық, ал оңтүстікте тұрғаны субантарктикалық. Бұл жақта бізде ауа райы минус градустан минус 72, минус 75 градустар аралығында жүреді. Келесі арктикалық. Бізде солтүстік жартыжайда тұрған ол арктика, оңтүстік жартыжайда тұрған антарктикалық белгіленеді. Бұл көк түспен белгіленеді. Тамаша. Енді, яғни 13 климаттық белдеу бойынша қай климаттық белдеу ең үлкен аумақты қамтып жатыр деп ойлайсыздар? Сосын қоңыржай, қараймыз, қоңыржай, сосын тропиктік климаттық белдеулер
басқа климат белдеумен салыстырғанда әлдеқайда үлкен аумақты алып жатыр. Тамаша, бүгінгі сабақ бойынша түсінікті болды ғой, иә? Түсінікті болса, ендеше сендерге бүгінгі сабақ бойынша тест сұрақтарын берем. Тест сұрақтарды мына параққа белгілейміз. Аты-жөнімізді жазамыз, өз-өзімізді бағалап отырамыз. Алдарында сағаттарды ұмытпаңдар, жылжытып бағалап отырыңдар. Мен сендерді біліп отырайын. Кім қаншалықты алдиярды мысалы ортаға ат-жөндерді жазыңдар, жарай ма? Маған білмейсіз. Сағаттарыңды жылжытып отырыңдар. Алдияр жылжытып отырыңдар. Тамаша. Шеңбермен белгілей береміз. Егер туған оқушы айтамыз, сол бойынша меселелерді тексеріп, бірден жауабын айтып береміз. Тесті кім болды? Бәріміз болдық па? Онда қазір бәріміз тексерем, қанша сұрағы дұрыс болған, қазір өздерін жауап. 20 сұрақтың 20-сы дұрыс болған. Тамаша, 100%. Келесі. Арайдікі, 100%. Сезімдікі де барлығы дұрыс болыпты, тамаша. Өздеріңізді бағалауды ұмытпайық. Дескриптор алдарында тұр. Алдиярдікі де тамаша, бәрі дұрыс болыпты. Арнұр. Арнұрдікі 20 сұрақтың 18-сі дұрыс болыпты, ол да тамаша. Тамаша нәтиже oldu. Айзат. Айзаттікі 20 сұрақтың 18 дұрыс болыпты. Үшінші және 17-ші сұрағы қате екен. Қарап шығау. Нұрмұхаммед, сенде 3, 4, 5, 6-шы сұрақтарын қате болған. Бір қарап шығамыз. Келесі. Бағаландық қарай. Бағаландығы 17-сі дұрыс болған. 6-шы, 7-ші, 18-ші сұрақтар қате болған. Қателерінді қарап алыңдар. Айтып атырмын ғой. Келесі Айбындығы. Айбындығы 4-ші сұрағын, 3-ші, 4-ші сұрақтарын қате. 3-ші сұрағынды жөндепсің ғой қайтадан, аха. 4-ші сұрағын ғана қате болған. Кейбір жөндегендерін, екінші рет белгілегендерін қате болып есептелген. Өтсіңдер ма?
бір сұрағың қате болған, 13-ші сұрақ. Оны қайтадан жөндеген ба? Жоқ, жөндемегенсің. 13-ші сұрағың қате болған. Әрине, тамаша. Келесі. Шерхан. 20 сұрақтың 20-сы дұрыс, өте тамаша. Сұрақтың 20-сы дұрыс, Жанар, өте тамаша. Балмай, 20 сұрақтың 20-сы дұрыс, өте тамаша. Тамаша, өзіміздің қатемізді білдік қой, ә? Ендеше қатемізді білсек, келесі. Балалар, қазір сендерге педагог берем, осы скайнерлер, қате қосымшасына өтейік, кері байланыс жасайық бұл сабақ бойынша. Kiri байланыс жасайық. Сабақ көңілді өтті. Тамаша, екінші топ жіберді. Сабаққа белсене қатысқаныңызды тамаша. Келесі жіберемін. Топпен жіберіңдер. Бағлан жазды, бүгінгі сабақ өте күшті. Маған өте қатты ұнады. Айзат жазды, бүгінгі сабақ маған ұнады. Тамаша, өте қуаныштымын. Айгүл жазамыз. Айгүл жазды, тамаша. Смайлик берейін. Тамаша, топтағы оқушылар өте жақсы қатыстық. Бәрін бізге сабақ қатынады, білмегенімізді үйрендік. Тамаша, бірінші топ, екінші топ, Алдияр жазды, мен сабақты жақсы түсіндім. Тамаша, бәріміз кері байланыс бердік па? Үшінші топ. Бәріміз бердік қой. Үшінші топ, жеке-жеке жазды, балалар топты. Тамаша, бүгінгі сабақ бойынша, бүгінгі сабақ бойынша сіздер кері байланыс бердіңіздер, иә? Пандет қосымшасы тақтасы арқылы. Енді жеке-жеке әрбір топтан бір оқушы өз ойыңызды айтып шығайық бүгінгі сабақ бойынша. Бірінші топ, кім айтамыз? Жанар, айта ғой, бүгінгі сабақтан не білдің? Бізге сабақ өте көңілді өтті. Біз сабақта климаттық белгілер туралы өттік. Климаттың қанша түрі болғанын өттік. Оның климаттың түрі 13 белбеу бар. Оның 7 негізгі, ал өтпелі, 6 өтпелі. Тамаша. Келесі, екінші топтан. Бүгінгі біз сабақ өте көңілді өтті, өйткені біз түрлі әдіс-тәсілдер арқылы сабақты түсіндірдік, және де ол сабақ көңілді өтті. Және де бүгін біз Алисовтың 13 белдеуімен таныстық, және олардың атауларын жақсы біле бастадық. Тамаша, келесі үшінші топта. Бүгінгі сабақ бізге қатты ұнады, сабақ жақсы өтті, сабақ өте көңілді өтті, және де бүгінгі сабақ бізге қатты ұнады. Бұнда біз 13 белдеуді білдік, және де оны кім енгізгенде білдік. Және де біз бүгінгі сабақта бәріміз бірлесіп, бірге атсалыстық. Сабақ өте көңілді өтті. Тамаша, тамаша. Яғни, демек, енді сіздерге балалар үйге тапсырма, осы 13 климаттық белдеуді кескін картаға түсіріп алып келеміз. Бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.